Интернетті роутерсыз және басқа жабдықсыз қосқыңыз келеді ме? Осы роликте біз операциялық жүйесі Windows 10 компьютер үлгісінде VPN-ді қалай қосуға болатыны туралы айтып береміз. Басқа Windows нұсқаларында интернетті қалай тікелей қосуға болатыны туралы нұсқаулықтың сілтемесі осы роликтің сипаттамасында. Алдымен VPN баптауларын ашыңыз. Ол үшін бастау пернесін басыңыз да параметрлер мәзірін ашып, одан желі және интернет кіріктірмесін табамыз. Ашылған терезенің панелінің сол жағында VPN пернесін іздеңіз. Ары қарай VPN байланыс қосу пернесін басамыз. Ашылған терезедегі жолдарды видеода көрсетілгендей толықтырыңыз. Барлық қажетті деректер осы видеоның сілтемесінен көшіріп аласыз. Барлық жолдарды толтырып болғаннан кейін сақтау пернесін басыңыз. Сәл ғана қалды. Мәзірдің сол жағында интернет пернесін басыңыз. Ашылған терезеде бейімдегіш параметрлерін баптауды таңдаңыз. Баптауларда жаңа ғана жасалынған байланысты тауып, оны тінтуірдің оң жақ пернесімен шертіңіз. Мәзірден қасиеттерін таңдаңыз. Байланыстар қасиеттерінде қауіпсіздік кіріктірмесіне өтіңіз. L2TP IPsec хаттамасына VPN типін өзгертіңіз. Келесі хаттамаларға рұқсат тұсына және кілт сөзді тексеру хаттамасына белгі қойыңыз. Содан соң ок пернесін шертіңіз. Сәл ғана қалды. VPN кіріктірмесіне кіріңіз. Жаңа жасалған байланысты тауып, қосу пернесін басыңыз. Дайын. Қазір сіз Билайнның аса шапшаң үйдегі интернетіне қосылдыңыз.